15-ші ақпан жауынгер интернационалистер күні. Айтулы дата өңірде кең көлемде аталып өтілуде. Осындай шаралардың бірі облыстық төтенше жағдайлар департаментінде ұйымдастырылды. Мұнда Ауған соғысы және Чернобыль апатының ардагерлерінің қатысуымен келелі жиын өтті. Жас төтеншеліктер аға буын өкілдерімен кездесіп, тәжірибе жинақтады. Биыл кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 33 жыл. Қасіретке толы майданда көптеген жас сарбаздар мерт болса, енді бірі ауыр жараланды. Алайда ортамызға тірі оралып, ел игілігі үшін ерен еңбек еткен жандар да бар. Солардың бірсыпырасы өңіріміздің тумасы. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінде қызмет етіп, бүгінде зейнеткер атанған бір топ ел ағалары көп келді. Олардың қайталанбас ерліктерін жастарға көрсету мақсатында аталған жиын арнайы өткізілді. 1979 жылы 27-29-да Кеңес Социалистік Республикалық Одағы қарулы күштерінің Ауғанстанға кіруінен басталған соғыс. Соны аяқталмас, соғысқа ұласқан бұл қасірет елдің тек өз ішінде ғана емес. Оған сырт мемлекеттердің қатысуымен ұзаққа созылды. Олардың арасында сіздер де болыңыздар. Өздеріңіздің батылдықтарыңызды, табандылықтарыңызды көрсетіп, әскери және отан алдындағы борыштарыңызды ар-намыспен атқарыңыздар. Өз отанына шексіз берілген патриоттық рухы жоғары қайсар жауынгер ағалардың ерлігі бүгінгі ұрпақ үшін үлгі. Жиында полковник Асқат Ержанов ауған жерінде оқ пен оттың арасында болып, ерліктің ерен үлгісін көрсеткен батырларға алғысын білдіріп, марапат табыстады. Жалпы облыста төтенше жағдайлар департаментінде қызмет еткен Чернобыль оқиғасының бір аудан соғысының алты ардагері бар. Олардың барлығы да қазір құрметті демалысында. Сондай жандардың бірі Мүтиғолла Нұржанов. Ол 1960 жылы 8 желтоқсанда Гурьев облысы Дамбы селосында дүниеге келген. 1979 жылы КСРО қарулы күштері қатарында әскери борышын өтеді. Кейін Түркіменстанның Кушка қаласында 20 күндік әскери дайындықтан өтіп, Ауғанстанға бөлімше командир болып интернационалдық борышын өтеуге аттанады. Қан майданнан оралысымен облыстағы алғаш ашылған нөмірі 57-ші өрт сөндіру бөліміне бөлімше командирі болып орналасты. Сол жерден 1997 жылы зейнетке шықты. Бүгін біздер мына ауған жерінде қызмет атқарған жауынгерлер үшін үлкен мереке. Енді бұл күн сол жақта жүріп өздерінің әскери борышын өтеп, сол жақта ерлікпен қаза тапқан біз сияқты сол кездегі жас жігіттердің ата-аналары үшін еске алып, соларға дұға қыштау күні. Бүгін мына сол өзімнің қызмет атқарған төтенше жағдайлар комитетіне шақырып, осындағы кейінгі жас ұрпақтар өзіміздерді оқытып, жақсы тілектерін айтып, өздерінің жақсы лебіздерін айтып құрметтеп жатыр. Бәріне де көп-көп рахмет. Кездесу барысында ардагерлер басынан кешкен қызықты оқиғалары мен көрген қиыншылықтарын жас төтеншеліктермен бөлісті. Оған онлайн режимде аудандық төтенше жағдайлар қызметкерлері де қатысты. Кездесуден соң ардагерлер жылдағы дәстүр бойынша соғыста қайта оралмаған жолдастарының рухына тағзым ету мақсатында Жеңіс саябағына барды. Мұнда мәңгілік алау жанына гүл шоқтарын қойды. Ахан Иғлам, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.